болсақ біз дайын. Алматыда МТК Global Казахстан промоутерлік компаниясы ұйымдастырған кәсіпқой бокс кеші өтті. Екі күнге созылған турнир барлық санитарлық талаптарға сай болғанын айта кеткен жөн. Аталмыш бәсеке Қазспорт арнасының тікелей эфирінен көрсетілді. Көрермен қауым әуесқой бокс тарландарының кәсіби деңгейдегі шеберліктерін тамашалауға мүмкіндік алды. Олардың арасында Тұрсынбай Құлахмет пен Қамшыбек Қоңқыбаевтардың жекпе-жектерін айтуға болады. Алпсалт келді Рай Сейтжанов пен Талғат Бертілеуф турнирдің шымылдығын ашып, Сейтжанов карьерасындағы үшінші жеңісіне қол жеткізді. Төрешілердің бір ауызда шешімімен жеңіске жеткен алаңын күпірші Рай Сейтжанов! Сонымен, қадақтаған құрметті қанымдар мен ұрсалар, Алматы төрінде өтіп жатқан MTV Fight Night кәсіби бокс кеші. Өткен жылы кәсіпқой боксқа ауысқан Нұрдос Төлебай Нұржан Мақашбаевпен қолғапты үйістірді. Нұрдос осыған дейін рингке екі рет шығып, екеуінде де жеңіске жетсе, Нұржан Мақашбаев шаршаланға екі мәрте шығып, екеуінде де тең түскен болатын. Нәтижесінде 19 жастағы былғары қолғап шебері қарсыласынан басым түсті. Белорусиядан келген Юрий Быховцевпен кездескен жерлесіміз Али Балуев арасындағы жекпе-жек 3 раундқа созылды. Қарсыласынан басым болған Балуев төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жетті. Единогласно решение судей. Победителя Али Балуев. Алға, Қазақстан. Қазақтың салмағы аталып кеткен 69 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде жасөспірімдер арасында 2018 жылғы олимпиаданың күміс жүлдегері Талғат Шайкен мен кәсіби деңгейде жеңіліс көрмеген Берікбай Нұрымбетов қолғапты үйістірді. Бұл кездесуде төрешілердің бір ауыз шешімімен Талғат Шайкен үздік шықты. Қарсы алыңыздар, Абай Төле! Жетпісек келіге дейінгі салмақ дәрежесінде күш сынасқан Сапарбай Айдаров пен Абай Төлеш арасындағы кездесуде тартысқа толы өтті. Жекпе-жек тең дәрежеде басталғанымен екінші раундта Сапарбай қарсыласын нокдаунға жіберді. Дегенмен Абай Төлеш бәсекен жалғастырғанына қарамастан ұпай санымен Сапарбай Айдаров жеңіске жетті. Бала сатқа отырса әкесі тақым қысат демекші, теледидар алдында телміріп отырған әр әке өз баласының жеңіске жеткеніне әрдайым тілекші. Қалайсыздар, қалай көрдіңіздер ма? Аллаға шүкір. Иә, рахмет, папа, мамамдар жақсы ма барлығы? Сіздерге рахмет үлкен, папа. Осындай. Аллаға шүкір, жақсы, жарайды. Жеңіс құтты болсын. Өте керемет бокс кеші болды, керемет жекпе-жек болды. Осы бокс кешіндегі бір әдемі жекпе-жектердің бірі болды деп айтуға болады. Жалпы жекпе-жек туралы не айтасың? Қарсыласың қалай екен? Қарсыласым өте жақсы. Мына Зворнида бірге жүреміз, Қазақстан чемпионы Абайда. Мынау ол бауырым, енді рингте бауыр жоқ дейді ғой. Бірақ қанша дайындалдым, мынау жаттығуларыма рахмет. Мына өзімнің мынау арман, мына Ораз ағайларыма жақсы дайындалдық. Аллаға шүкір жеңіске жеттім. Рингтен кейін сөйлесіп үлгердіңдер ма қарсыласың? Жоқ, әлі сөйлескен жоқпыз рингтен кейін. Кейін сөйлесе жатармыз. Жекпе-жектің алдында араласып сөйлесіп, телефон арқылы екеуміз шығады екенбіз ғой деген әңгіме болған жоқ? Жоқ, ондай сөз болған жоқ вообще. Уже баяғыдан араласып жүргенбіз, бірге жатқанбыз бір неде. Бірге. И бірақ мынау бой болады дегеннен сөйлескен жоқпыз вообще. Кәсіпқой бокстағы алғашқы қадамын жасаған Тұрсынбай Құлахметтің қандай нәтиже көрсететіні жанкүйер қауымға қызық болған анық. Әлем біріншілігінің қола жүлдегері және Азия чемпионы кәсіби деңгейде 6 мәрте жеңіске жеткен жамбылдық Сағдат Рахманқұлмен жұдырықтасты.
8 раундқа жоспарланған аталмыш бәсеке 4 раундтан кейін аяқталды. Бірнеше ауыр соққыларды өткізіп алған соң Рахмахловтың бапкері кездесуді уақытынан бұрын тоқтатуға мәжбүр болды. Енді кәсіпқойда бірінші кезегім қарсыласында мықты болды. Мойындау керек Сағдат бауырым алла разы болсын жақсы бой берді. Мен сол жақсы опыт болды. Әуесқой мен кәсіпқойдың былай бастап айтсам түрінен өксіден бастап көп не бар. Рингте де әлхамдулла енді 6-7 ай жақсы дайындалдық. Бүгін 4 раунд істедім, бірақ соңына дейін істеуге күш қуатым жететін тұғын. Оны сезіп өзім біліп тұрдым. Бірақ енді Аллахтың қалауымен 2-ші раундта, 4-ші раундта жеңіске жеттім, шүкір Аллаға. Жекпе-жек кезінде аса білінбегенмен рингтен кейін ауыр соққылардың қандай болатынын байқауға болады. Я вот приехал, брат наш дерется Сағдат с тренером Ернуром. Я с ним хорошо общаюсь. Также Жалас Тукешев, знаем, вот организатора. Вот они меня позвали, в принципе, за Сағдата пришел поболеть. Ну, вы смотрели, как прошел бой для вас? Именно Сағдата? Ну, в первом раунде пропустил удар, потом глаз у него закрылся, он уже, у него все двоилось, поэтому остановили. А так, я думаю, бой вечера на данный момент. Кештің басты жекпе-жегі тәжірибелі Исақ Пербаев пен әуесқой бокстан әлем чемпионатының екі дүркін күміс жүлдегері Қамшыбек Қоңқабаев арасында өтті. Исақ Пербаев кәсіпқой рингте 20 кездесуде жеңіске жетіп, өз карьерасында бірде бір мәрте отандастарымен жұдырықтаспаған. Келесі жылы өтетін Токио олимпиадасының қатысушысы Қамшыбек Қоңқабаев кәсіби рингтегі тырнақалды кездесуін өткізді. Бұл кездесуде 8 раундқа жоспарланған болатын. Алайда қарсыласын алғашқы минуттардан бастап ауыр соққыларға жыққан Қамшыбек Қоңқабаев 2-ші раундта техникалық нокаутпен жеңіске жетті. Рахмет, рахмет, бауырлар. Ассалаумағалейкум. Рахмет көп-көп. Амансылықта. Ой, Нұржан бауырым, рахмет. Көптен күткен жекпе-жек өз мәресіне жетті, тіпті уақыттан ерте аяқталды. 8 жекпе-жектің бір ең соңғысы әсіресе бір тартысты болды деп айтуға болады. Бірінші кезекте бір екі ауыз комментарий. Бірінші кезекте шүкір деймін, жеңіске жетіп жатырмын. Екінші кезекте осы менің осы жеңісіме жетуіме себепші болған барша жаттықтырушылар бар, бауырларымыз бар, ғылыми топ бар. Барлығына рахмет айтам. Осындай олимпиаданың алдында маған бірнеше жекпе-жек өткізуге мүмкіндік беріп атқан Қазақстан бокс федерациясына және МТК Global компаниясына өз алғысымды білдіремін. Осы елімді, жерімді қуантуға енді бар мақсат сол ғой. Көк туымызды олимпиадада желбіретіп, әнұранымызды шырқатсақ деген. Сол барымызды мақсат, арманымыз сол. Сол арманға Алла жеткізсе, нұр үстіне нұр болар еді. Турнирдің екінші күні арнамыздың көрермендері жеті жұптың бәсекесін тамашалап, бірінші кездесуде Қанат Өзбекбаев Ғалымжан Диханнан басым түсті. Вот так, майс. Ерасыл, майс, майс, ударларын жіберткіз. Провальват еткіз. Жақсы демал. Шеу төртеуге, шеу төрт. Вот так, молодец. Ал дебюттік кездесулерін өткізген Қанат Саңғыл мен Ерасыл Көмекбай арасындағы бәсекеде елордалық боксшының мерейі үстем болды. Елі бес келіге дейінгі салмақта Думан Әзімовтың асығы алышынан түсті. Ол қарсыласы Төрехан Кеңесовті екі рет нокдаунға түсірді.
Қанағат Қартбаев пен Бектас Қасынай арасындағы бәсеке алғашында жоспарланғандай 4 раундқа созылды. Алғашында Бектас Қасынай жеңіске жеттім деп ойлаған, алайда төрешілердің шешімі басқаша болып шықты. Елбекі келіге денгілер арасында қарағандылық Нұрслан Сабиров пен Ақтөбелік Қанағат Манатұлының кездесуде тартысты өтті. Әділ қазылардың шешімі бойынша Сарыарқадан келген Нұрслан Сабиров кәсіпқой бокстағы алғашқы қадамын жеңіспен бастады. Мам, қалыңыз қалай? Жеңді мама. Кештің басты жекпе-жегі кәсіпқой бокс пен аралас жекпе-жекті қатар алып жүрген Жұман Жұмабеков пен кәсіби рингте дебютті кездесуіне шыққан Бағдат Уайдаев арасында болды. Бірінші раундта Бағдат басым түсі, екінші раундта Жұмабеков жойқын соққыларды көбірек жасады. Дегенмен қызылордалық боксшы басым болып, ұпай санымен жеңіске жетті. Жеңістің сезімдім, жеңіс күшті болды. Мен үшін алғашқы жеңіс. Кіммен шықсам да жеңіс болды. Соған Алла ризалығымды білдіремін. Аллаға шүкір. Осылайша МТК Global Қазақстан промоутерлік компаниясы ұйымдастырған бокс турнирі мәресіне жетіп, карантинде боксты сағынған көрермен қауымға тартысты жекпе-жектерді сыйлады. Сонымен қатар жас спортшылар кәсіби рингтегі алғашқы қадамдарын жасауға мүмкіндік алды.